Туған жер форумына келген академик Жақсылық Досқалиев бастаған дәрігерлер тобы операцияға ертемен кірісті. Дәрігерлердің айтуынша, үш адамның от қабын алып тастау бойынша ота бұған дейін жоспарланған. Оның екеуі тек түске дейінгі уақытта аяқталды. Республикалық трансплантология орталығының директоры алғадан өзге Ақтөбеде де бірнеше күрделі операциялар жасамақ. Бұл больницада мен алғашқы рет қызмет жасаған жерім, скальпельді қолыма ұстаған жерім деген сияқты. Мінекей осы жерге келіп, терімді төккенді жөн көрдім. Облыстың көлемінде тағы да күрделі операциялар жасалады. Ол мынау бауырға жасалынады, содан кейін өңешке жасалынады. Осы 12 жасар баланың бауырына ауыстырамыз. Оған менің әріптесім келеді, Южный Кореяның профессор Ли деген. Екеуміз сол алғашқы рет осы Ақтөбеде балаға жасалынатын операция. Жақсылық Досқалиев Алға ауданының тумасы. Алғашқы еңбек жолында осындағы ауруханада хирург болып бастады. Отандық медицинаның дамуына үлес қосқан танымал дәрігер туған өлкесіне келіп, мол тәжірибесін әріптестерімен бөлісті. Саладағы тың жаңалықтарды жеткізді. Жылына біз 150-дей операция жүргізеді. Оның көбісі негізі экстренный операциялар, травмалар, әртүрлі аурулар. Жоспарлы операциялардың ішінде осы холецистектомия операциялары жасалынып жатыр бізде. Қазіргі таңда лапароскопиялық операциялар. 5 жыл сайын дәрігерлерді оқытып тұрамыз, әрбір жерлерге жіберіп тұрамыз. Ақтөбеде өтетін жерлестер форумына еліміздің әр түкпірінен және алыс жақын шет мемлекеттерден 300-ден астам адам келмек. Олардың арасында медицина саласының ондаған білікті маманы бар. Солардың бірі Алға ауданында дүниеге келген тағы бір дәрігер, көз микрохирургы Мәдина Құралова. Ол да осында бірнеше ота жасамақ. Нұрбек Мырзатайұлы, Мирлан Аманжолов, Қазақстан, Ақтөбе.